Қазақстанда гидроэлектр станцияларды салу үшін халықаралық сарапшыларды тартуға ниетті. Азия Даму банкі жобаға кеңес береді. Оның өкілдерімен Лондонда Қазақстан Республикасының энергетика министрі кездесті. Тараптар гидроэнергетиканы дамыту бағдарламасы шеңберінде келісімге қол қойды. Ертіс, Зайсан, Алакөл және Балқаш бассейндерінің гидроэнергетикалық әлеуеті зор. Дәл осы өңірде шағын және орта су электр станцияларын салу жоспарлануда. Алайда жобаларды сапалы іске асыру үшін алдын-ала сараптамалық талдау қажет. Осы үшін Азия Даму банкі Қазақстанға грант бөлді. Қаражат ГЭС құрылысының әлеуеті учаскелерін зерттеуге, қаржы экономикалық модель құруға және тарифтер бойынша есептеулер жүргізуге бағытталады. Қаржы институтының өкілдерімен келісімге Қазақстанның энергетика министрлігі қол қойды. Қазақстанда электр энергиясын тұтыну жыл сайын артып келеді. 10 жылдықтың соңына қарай ресурс тапшы болуы мүмкін дейді мамандар. Болашақта электр қуатының жетіспеушілігін өтеу үшін елде қосымша өндіруші қуаттар құру қажет. Гидроэлектр станциялардың құрылысы басталғанға дейін сарапшылар парниктік шығындылардың әсерін азайту үшін экологиялық талдау жүргізеді. Қуаттылығы 600 мегаватт гидроэлектр станцияның құрылысы Қазақстанда және шетелдік инвесторлардың көмегімен салынады. Ресейдің әлеуметтік қоры 1 тамыздан бастап жинақталған зейнетақыны 7% және жедел зейнетақы төлемін 6,192% дейін қайта есептеуді жүргізеді. Қайта есептеу өтініші жүзеге асырылады. Нәтижесінде 119 мың ресейліктің зейнетақысының жинақталған бөлігі өседі. Сондай-ақ зейнетақы жинақтарын бірлесіп қаржыландыру бағдарламасының 42 мың қатысушысы зейнетақысына ай сайын 6,192% қосымша қалады. Қайта есептеу 2023 жылы басқарушы компаниялардың инвестициялаған қаржатының нәтижесімен байланысты. Қазіргі уақытта жинақталған зейнетақының орташа мөлшері айына 1,12 мың рубльді құрайды. Жедел зейнетақы төлемінің орташа мөлшері айына 2,14 мың рубльді құрайды. Қырғызстанда құрылыс кірпішінің өндірісі ұлғайды. Нарықтық сұраныстың көптігіне байланысты зауыттар өз қуатын 3 есеге арттырды. Көлемді ұлғайтуға компания сатып алған Қытайдан жоғары технологиялық жабдық көмектескен. Өндірістің кеңеюімен зауыт қосымша жұмыс орындарын ашты. Техникамен жұмыс істеу үшін адамдар қажет. Қазір бір ауысымда 40-50 адам еңбектенеді. Кірпіш зауытын жаңғыртуға 1,350,000 доллар қаражат бөлінді. Осы қаржыға зауыт кірпішті жағу үшін қосымша 2-ші пеш салып, арнайы техника сатып алды. Сонымен қатар экологиялық сүзгілерді орнатты. Олар атмосфераға зиянды заттардың шығындыларының көлемін 95%-ға азайтыпты. Әзірге өндіруші зауыт тек жергілікті тұтынушылардың сұранысын өтейді. Олардың ішінде ірі құрылыс компаниялары да бар. Өндірістің ұлғаюымен тауарды Қазақстан мен Өзбекстанға экспорттауға да мүмкіндік туды. Грекияның Санторини аралы туристерге толы. Жергілікті тұрғындар меймандардың көптігіне көңілдер толмайды. Адам санының көптігіне байланысты жалдап тұратын пәтер табу қиын. Туристер көптеп келуі жергілікті инфрақұрылымға да салмақ салуда. Артық туризмді жүктеу үшін жергілікті билік тығыз, халық тығыз қоныстанған аудандарда қысқа мерзімді жалға беруді шектеді. Круиздік кемелердегі туристер саны 2 есеге қысқарту жоспарланып отыр. Енді аралды күніне тек 8 000 адам ғана аралай алады. Бүгінде Грекияның курорттары Германия, Ұлыбритания, Франция және Ақштан келген азаматтардың сұранысына ие. Өткен жылы Грекияға 32 миллионнан астам шетелдік турист табан тірепті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 18%-ға көп. Биыл елге шамамен 33 миллион шетелдік мейман келеді деп жоспарлануда.